Ассаламу алейкум. Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы. Австралияда сирек қылмыс түрі тіркелді. Елдің сауда орталықтарындағы сүрілерде сатылған құлпынай, алма мен банан жемістерінің ішінен ине табылды. Алғашында жаңа оңтүстік Уэльс штатындағы фермалардың тұрғындары дабыл қаққан еді. Артынша қауіпті жемістер елдің өзге де аймақтарында тіркеле бастады. Осыған орай жаңа Зеландияға жеміс экспорты тоқтатылды. Ал жеміс өндіруші компаниялардың бірі өнімдерін толық қоқысқа лақтырса, енді бірі дүкен сөрелеріне жіберер алдында өнімді металл іздегіш аппараттан өткізетін болған. Оқиғаға қатысты тергеуісі басталды. Тәртіп сақшылар әзірге еш ақпарат бере алмай отыр. Жемістердің ішіне кімнің және не үшін ине тығып қойғаны әлі де белгісіз. Мексиканың Гвадалахар қаласынан шеткер аймақта жүк көлігінің мұздатқышынан 157 адамның өлі денесі табылды. Жергілікті халықтың үрейін тудырған оқиғаның жай жапсары кейін белгілі болды. Мүрделер мемлекеттік мәйітханада орын жетпегендіктен уақытша мұздатқышы бар көліктерге салынған екен. Алайда оларды тиеген орган жергілікті билік өкілдеріне ескертпеген көрінеді. Қазір осы іске қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. АКШ президенті Дональд Трамп Польшада әскери база орнатпақ ниетте. Ақ үй басшысы бұл ойын Польша президентіне Вашингтонда өткен кездесуде айтты. Өз кезегінде Анджей Дуда стратегиялық аймақтың құрылуына қомақты қаражат бөлуге дайын екенін жеткізді. Қазір американдық жасақтар Польшада уақытша жүр. Дуданың пікірінше, кез келген уақытта төтенше шабуылға төтеп беру үшін аймақта АКШ-тың тұрақты әскери базасы болу керек. Мұрын соңында екі ел арасында ынтымақ мұндай берік болған емес. Анджей Дудамен қорған саласындағы әріптестік қарым-қатынасты күшейтеміз деп шештік. Әсіресе зымыранға қарсы қорғаныс пен технологиялар төңірегіндегі байланыстарға назар аударатын боламыз. Сонда АКШ президенті Дональд Трамп Сахарада қорған салуды көздеп отыр. Ондағы ойы мигранттар легін тоқтату. Ақ үй басшысы бұл ұсынысын Испанияның сыртқы істер министрі Жозе Борельге айтқан. Ал министр болса, бұл құрылыс Еуропаға ағылатын босқындар мәселесін шешпейді деп жауап қайтарды. Алайда алдағы 20 жылда Америкадағы халық саны 2 есеге артады деген болжамды негізге алса, бұл қорғанның қажеттілігі бар деген тұжырымға келді. Сондай-ақ Борель, егер Италия сырттан ағылғандар нөпірін қысқарту саясатын әрі қарай жалғастырса, Еуропада миграция дағдарысының жаңа толқыны басталады деген қорқынышын жасырмады. Айта кетейік, Трамптың сайлауалды бағдарламасының негізгі уәдесінің бірі Мексика шекарасында қорған салу болған еді. Ресей қорғаныс министрлігі жерорта теңізіне құлаған әскери ұшақ үшін жауапкершілікті Израильге артып отыр. Ал бұл ел билігі өз кезегінде сириялық тарапты айыптауда. Шам елі әскері болса, зымыран құлағанда израильдік ұшақтар өз аумағында болғанын алға тартқан. Тараптардың осы тіресі тілші материалында. Ил-20 үлгісіндегі барлаушы ұшақ сағат түнгі 12-лерде радардан жоғалып кетті. Ресей мен Сирия ақпарат құралдарына хабарлауынша табосы сәтте Израильдің 4 әскери ұшағы Сирия аумағындағы нысандарды шабуылдаған. Тойтарыс беруге тырысқан Сирия әскері ресейлік ұшақты атып түсірді. Израильдік ұшқыштар ресейлік ұшақты өздерін бүркемелей отырып Сирияның зымырандардан қорғану жүйесінің соққысына ұшыратқан. Нәтижесінде S-200 жүйесінің зымыраны көлемі жағынан F-16 ұшағынан едәуір үлкен Ил-20-ны қағып түсірді. Сириялық сана ақпарат агенттігінің хабарлауынша Израиль ұшақтары халық тұтынатын өнімдер шығаратын фабрикаларды бомбалаған. Ал шетелдік ақпарат құралдары Иран қару-жарағы сақталған қойманы шабуылдағанын хабарлап отыр. Ресей қорғаныс министрлігі осы шабуыл туралы ескерту Израиль әскерлерінен тым кеш түскен дейді. Израильдің әскери басшылығы жоспарланған операциясы туралы бізге ескерткен жоқ. Жедел желі бойынша хабарландыру соққы жасауға бір минуттан аз уақыт қалғанда келген. Осының салдарынан Ресей ұшағын қауіпсіз аймаққа шығара алған жоқпыз. Игорь Ханашенков өз нысандарын ажырататын жүйенің неліктен істемей қалғанын түсіндірген жоқ. Бірақ Ресей әскерінің тиісті шара қабылдауына құқығы бар екенін ескертті. Бұл оқиға екі елдің арақатынасын ушықтыруы әбден мүмкін. Ресей қорғаныс министрі Сергей Шойгу израильдік әріптесі Авигдор Либерманмен телефон арқылы байланысып, бүкіл жауапкершілікті Тель-Авивке артқан. Қарлығаш Қайыпбекова, Сергей Ауслендер, хабар 24.
Осы тұста Хемниц қаласындағы оқиға қатысты жаншалдан соң барлауға қарсы қызмет башысы Ханс Георг Массен қызметінен босатылды. Оның отставкаға кетуін канцлер Ангела Меркельдің өзі талап еткен. Ал жаншалға Массеннің саясатқа араласуы түрткі болды. Себебі құпия қызмет башысы Хемниц қаласы көшелерінде әсіре ұлтшылдардың мигранттарға қоқан-лоқы көрсеткені туралы бейне жазбаның растығына күмән келтірген. Шаһарда мигранттардың қолынан 35 жастағы бір неміс азаматы қаза тапқан болатын. Алайда көпшіліктің наразылығын туғызған бейне жазба шынайы болып шықты. Айта кетейік, канцлер Меркельдің Массенді отставкаға жіберу туралы ұсынысына кей жетекші саясаткерлер қарсылық танытқан еді. Мен Массенді баяғдан білемін. Ол өте жақсы жұмыс жасап, әсіре ұлтшылдарға қатысты нақты ұстанымда болған. Меніңше оның сөзі осындай жағдайдың туындауына әкелуі аса бір кемшілік емес. Солтүстік пен оңтүстік Корея шекара маңындағы қарусыздандырылған аймақтан әскерді шығарып, Пханмунжом бекетіндегі адамдардың санын азайтатын болды. Мұндай уағдаластыққа екі бауырлас ел басшылары кездесуінің екінші күні қол жеткізілді. Бұдан бөлек қос тарап қарашаның бірінен бастап қарусыздандырылған аймаққа жақын жерде ірі әскери жаттығу өткізбеу және әскери ұшақтарды ұшырмау туралы келісті. Сондай-ақ солтүстік Корея басшысы Йонбендегі ядролық нысанды жоюға уәде етті. Ал келесі жылдан бастап тараптар буферлік аймақ бөліп жатқан темір және таш жолдарды қосу туралы жұмыстарды бастайды. Бұдан бөлек екі мемлекет 2032 жылы олимпиаданы бірігіп өткізу туралы өтініш білдіретін болып келісті. Тағы бір айта кететін жайт, Ким Чен Ын жақын арада оңтүстік Корея астанасына алғаш рет ресми сапармен баратын болды. Біз екі ел арасындағы қасіретті қақтығыс пен текетірес тарихын тоқтату үшін және Корей түбегін бейбітшілік пен ядролық қарудан азат өңірге айналдыру мақсатында әскери келісім шартқа қол қойдық. Оңтүстік пен солтүстік Корея тұңғыш рет түбекті ядролық қарудан азат өңірге айналдыру туралы келісімге келді. Бұл өте маңызды жетістік. Солтүстік халықаралық бақылаушылардың қатысуымен Тончханидегі зымыран сынау полигонын жабуға келісті. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының Сирия бойынша арнайы уәкілі Стефан де Мистура Ресей мен Түркия басшыларының Идлиб өңірінде қарусыз аймақ құру туралы келісіміне қолдау білдірді. Мұндай пікірді арнайы уәкіл Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің Сирияға қатысты отырысында мәлімдеді. Оның айтуынша, мұндай келісім Шам еліндегі лаңкестікпен күресуге көмектеседі. Одан бөлек де Мистура ресейлік ИЛ-20 ұшағымен болған оқиғаға тоқталып, тараптарды Сириядағы ахуалды шиеленістіруге әкелетін әрекетке бармауға шақырды. Әуелде айтқанымыздай, бүгіні сириялық әуе қорғаныс күштері ресейлік ИЛ-20 әскери ұшағын Латакия ауданында атып түсірді. Арнайы уәкіл сондай-ақ Сириядағы жағдайды саяси реттеу мәселесіне де тоқталып, оны бастауға бәрі дайын екен жеткізді. Бірақ оның өзегі болып табылатын конституциялық комитетті құру бір шама қиындықтарға тап болып отырғанына қынжылыс білдірді. Сириялықтар елде саяси процестің қашан басталатын білгісі келеді. Менің ойымша, оны жүзеге асыруды қолға алуға бәрі дайын. Егер барлық тарап Біріккен ұлттар ұйымының ұстанымын сақтаса, біз оны тіпті бір аптадан кейінде бастап кетуімізге болады. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстанда ең көп кибер шабуыл интернет дүкендерге жасалады. Жыл сайын ұлғайып келе жатқан бұл қылмыс түрі 2012 жылы 800 рет жасалса, былтыр оның саны 25 мыңға дейін өсті. Бұрын хакерлердің мақсаты ақша жымқыру болса, қазір олардың дені азаматтардың жеке деректері мен мемлекеттік органдардың мәліметтерін ұрлауды көздейді екен. Мәселен, өткен жылы 150 мемлекеттің 100 мыңнан астам кәсіпорны WannaCry атты вирустың құрығына түскен. Бұл виртуалды індет еліміздің 4 мемлекеттік мекемесіне де жұғып, атқамінерлерді әбігерге салды. Осындай кибер қылмыстарға төтеп беру үшін қазір Қазақстанда кибер қалқан бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Пошта арқылы спам хабарламалар келіп жатады. Сол спам хабарламаларды ашу арқылы немесе таныс емес интернет ресурстарға кіру арқылы көп вирустар сіздің компьютеріңізге кіруі мүмкін. Ол вирустар компьютерде тек қана бір күн емес, бір сағатта емес қалмай, ол жылдап қалуы мүмкін. Ол көбіне қазір үлкен бизнес құрамаларға кіріп, олардың бизнесінің мәліметтерін алып бұзып жатқан жағдайлар да бар.
Өзге ақпарат. Отандық туризм инвестициялық жағынан тартымды болғанымен, жергілікті кәсіпкерлер аталған саланы көп таңдай бермейді. Қазақстандық сарапшылардың пікір осындай. Олардың айтуынша, Францияға жұрт Эйфель мұнарасына шығып, Италияға сәулетін тамашалау мақсатында, ал Түркияға демалу үшін барса, Қазақстанға тарихымен, салт-дәстүрімен танысып, заманауи үлгіде салынған зәулім ғимараттарын көру үшін келеді екен. Мұны қазақстандықтар қаржылық жағынан дұрыс қолдана алмай отыр, дейді сарапшылар. Если мы сами, как народ, тұтас халық болып қонақжайлылығымызды күллі ғаламға танытқымыз келсе, бірінші кезекте әрбір азамат өзінен бастау керек. Алдымыздан шетелдік туристер кездесе қалса, оларға көмек көрсетіп, сәлде болса, көтеріңкі көңіл күй сыйлаудан қашпауымыз қажет. Өкінішке қарай, бұл әзірге қолымыздан келмей отыр. Лаура Ғалиеваның айтуынша, нарық заманда қай ел болмасын, қонақ жайлықты тегін көрсете қою екі талай. Сондықтан мәселені шешу үшін мейман мен оны қарсы алатын тараптар өзара тең дәрежеде қолайлы қаржылық қызығушылық болу керек. Мәселен, алыс жақын шетелдерде осындай бизнес үлгілері қолданылады. Қонақ күтуші жаққа үйінен шықпай-ақ шетелдіктерді өз шаңырағына шақырып, отбасы мүшелерімен таныстырып, қонақ жайлық көрсетеді. Ұлттық асханасын ұсынып, салт-дәстүрімен таныстырады, дейді сарапшы. Еліміздің туристік әлеует артып келеді. Соңғы жылдары шетелдік туристер арасында Қазақстанға деген қызығушылық күшейген. Мәселен, бұл елімізге келген саяхатшылар саны рекордтық көрсеткішке жетті. Статистика комитетінің мәліметіне сүйенсек, Қазақстанға 2018 жылдың тек 1-ші 90-ның өзінде 1 миллион 800 мың турист қыдырып келіпті. Олардың көпшілігі әрине аты әлемге әйгілі Бурабайды көргісі келеді. Бурабайға жыл сайын 900 мыңнан астам турист келеді, ал олардың қатарын алдағы жылдары 3 миллионға жеткізу жоспарланған. Ол үшін аймақта сала мамандары Four Seasons атты концепция қабылдады. Бұл курортты аймақтың жыл 12 ай бойы жұмыс істеуін қамтамасыз етпек. Жалпы қазір Бурабайда бір күнде 10 мың адамды қабылдай алатын 150 қонақ үй бар. Ал шетелдік туристердің көпшілігі көрші Ресей елінен. Мы приехали из Екатеринбурга. Біз Екатеринбургтен өз көлігімізбен келдік. Абылайхан алаңынан бастап Бурабайдың барлық көрікті жерлерін өзіміз аралап шығамыз. Оқжетпес жұмбақтар шайлаңыздарды бұрындары естігенбіз. Сол сырлы табиғатқа куә болып, таза ауамен тыныстау үшін арнайы келген жайымыз бар. Ал Алматы облысындағы Алакөлде биыл жазда 1 миллионнан астам адам тынығып қайтты. Бұл былтырғымен салыстырғанда 28%-ке көп. Рекордтық нәтижеге қол жеткізуге заманауи демалыс нысандарының көбеюі ықпал еткен. Мәселен, былтыр мұнда 180-нен астам демалыс орындары болса, биыл олардың қатары 213-ке жетті. Олар бас аяғы 6,7 миллиард теңгенің қызметін көрсеткен. Мамандардың болжауынша, келесі жылы туристер қатары биылғыдан әлдеқайда көп болады. Ол үшін арнайы жоспарлар қарастырылған. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында туризмді дамыту жөніндегі мемлекеттік бағдарламаны әзірлеу аясында Алакөл көліндегі туризмді дамыту бойынша мастер жоспар дайындап жатырмыз. Бұл үлкен құжат болмақшы. Ресейлік нарықта Алакөл көлінің жағалаңдағы демалысқа сұраныс көп болып тұр. Сол себептен біз әуе рейсін келесі жылға чартерлық түрде қоспақшымыз. Қазір осындай инфрақұрылымды жетілдіру жұмыстары барлық облыстарда жүргізіліп жатыр. Себебі туризмді дамыту елбасының тікелей тапсырмасы. Жалпы еліміздің қай өңірінің болмасын туристік әлеуеті өте зор. Себебі Қазақстанда шөл мен көл, орман мен сайын дала да бар. Түрлі аңыздарға толы тылсым дүниелерде жетерлік. Тек бізге қызмет көрсету сапасын арттырып, бағаны төмендетіп, жарнаманы барынша күшейту қажет. Бұл туристердің тілегі. Дамир Бергол, Генишин Каренко, Ардақ Айбарұлы, Хабар 24. Жамбыл облысы Жуалы ауданында таушаңғы кешенінің құрылысы қарқынды жүргізіліп жатыр. Қазір инфрақұрылымы тартылып, қонақ үйлер мен мейрамханалар салына бастады. Нысан мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде бой көтеруде. Жалпы құны 4 миллиард теңгеден асатын жоба аймақтағы туризмді дамытуға бағытталған. Құрылыс барысын өңірдегі тілшіміз Руслан Бақытбекұлы баяндайды. Туристік нысан Алатаудың бөктерінде теңіз деңгейінен 1600 метр биіктікте салынып жатыр. Логистикалық жағынан өте қолайлы аймақ таңдалып алынған. Демалыс орны Жамбыл мен Түркістан облыстарының қақ ортасында тұр. Батыс Еуропа Батыс Қытай автодәлізінің бойынан небәрі 7 шақырым қашықтықта. Бұл туристерді көптеп тартуға мүмкіндік туғызады. Тек қана қыста емес, жаз уақытында да бұл туристік база ретінде қолданамыз. Жаз уақытта бізде саумал, ат пен емдеу орындары болады. Және туристерге келу үшін өте ыңғайлы жер, себебі Тараз қаласынан 80 шақырымда, Шымкент қаласынан 90 шақырым жерде орналасқан. Қазір күре жолдан кешенге дейін 6,5 шақырым асфальт төселіп қойды. Газ, су, электр желісін тарту жұмыстары жалғасып жатыр.
газификация 90% газ келіп тұр. Су бұрғылау жұмыстары 250 метрден су шығу керек. Қазір таңда 200 метр су бұрғылау жұмыстары жалғасуда. Сондықтан берде осы инфраструктура жұмыстары қазіргі 80% аяқталды деп айтуға болады. Анау таудың басынан дәл осы жерге дейін 2,5 метр сырғанау жолағы түседі. Қазір жолдарды текстеу, инфраструктураларды тарту жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Жақында ұзындығы 3 шақырым аспалы жолдың құрылысы басталады. Оған қажетті қондырғылар Австрия елінен жеткізілген. Жалпы тау шаңғы кешенінің құрылысын жыл соңына дейін аяқтау көзделіп отыр. Егер жоспар уақытылы жүзеге асса, желтоқсан айында дәл осы жерде туристердің демалуына мүмкіндік туады. Жоспар бойынша аспалы жолды монтажда орнату жұмыстары 2 ай ішінде бітуі тиіс. Мамандар оған қажетті бөлшектер 100% жеткізілді деп отыр. Сонымен қатар шағын қалашық бой көтереді. Онда қонақ үйлер, мейрамханалар және 20 коттедж салынады. Қазір оған 4 гектар жер бөлінді. Жеке кәсіпкерлер біз осы жобаны қолдап, осы жұмыстарды жүргізіп жатырмыз қазір. Іргетасын қалап, міне жұмысты бастап жатырмыз қазір. Осы 2018 жылдың 90 айына дейін негізі межелі уақытымыз осы айдың аяғына шейін, жылдың аяғына шейін. Қаралма таушаңғы кешені мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынып жатыр. Жоба толықтай жүзеге асса, тәулігіне 4000 адамға дейін қабылдай алады. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатіллә, Жамбыл облысы, Хабар 24. Сенат төрағасының орынбасары Бектас Бекназаров атыраулық ардагерлермен кездесті. Аймақтың дамуына сүбелі үлес қосып жатқан аға буын өкілдері парламентшілердің жұмысымен танысу үшін елордаға арнайы келген. Бектас Бекназаров депутаттардың атқарып жатқан шаруаларын тілге тиек етті. Орайы келгенде жастардың тәрбиесіне де көңіл аударып, өскелең ұрпақ өкілдері елбасының бағдарламалық мақалаларын іске асыруға атсалысу керектігін атап өтті. Былтыр елімізде тұмаудың Мичиган және Гонконг түрлері кездесе, биыл олардың қатарына тағы 2 Сингапур мен Колорадо деген түрлері қосылуы мүмкін. Бүгінде тұмауға қарсы вакцина салушылардың саны артып келеді. Бұл туралы санитарлық-эпидемиологиялық сараптама және мониторинг ғылыми тәжірибелік орталығының өкілі Айнагүл Қуатбаева хабарлады. Маманның айтуынша, 2017-2018 жылғы эпидемиологиялық маусымда 2 миллион 200 мыңнан астам адам екпе жасатқан. Бұл Қазақстан халқының 12,13%. Ал алдыңғы маусымда 1 миллион 900 мың адамға вакцина салынған екен. Осы жылы тұмауға қарсы вакцинаның 1,5 миллион дозасы әзірленген, бірақ вакцинаны оңды-солды сала беруге болмайды. Сондықтан міндетті түрде дәрігермен ақылдасу керек дейді мамандар. Тауық биологына реакциясы бар, аллергиялық реакциясы бар азаматтарға вакцинаны салуға болмайды. Одан басқа вакцина салу кезінде әртүрлі жұқпалы ауруларыңыз болса, өте жоғары дене қызуы көтерілген кезде, сонымен қатар созылмалы ауруларыңыздың асқынуы кезінде бұл вакцинаны жасауға болмайды. Вакцина салғаннан кейін 14-21 күннің ішінде иммунитет қалыптасады. Әрине, осы уақыттың ішінде вакцинация алғаннан кейін көпшілік ортаға бармағаныңыз дұрыс. Қостанай облысының емдеу мекемелеріне бүгінде 280 дәрігер жетіспейді. Әсіресе анестезиолог, реаниматолог, акушер, гинеколог сияқты мамандар қажет. Оның сыртында қазір жұмыс істеп жатқандардың 36% зейнеткерлік жасқа жеткендер немесе сол шамаға тақағандар. Осы өзекті мәселені шешу үшін облыста кешенді шаралар қолға алынып отыр. Былтыр аудан ауылдарға баруға ниет білдірген дәрігерлерге облыс бюджетінен 300 миллион теңге көтерме ақы берілді. Соның арқасында биыл өңірдегі медицина қызметкерлерінің қатары 105 жас маманмен толықты. Сондай ақ бұл мамандыққа бөлінген гранттар да еселеп артты. Медициналық жоғары оқу орындарының 80 түлегімен келісім шарт жасалды. Олардың резидентурадағы оқу ақысын өз мойнымызға аламыз. Бізді қуантатыны солардың оны қазіргезде аса қат анестезиолог, реаниматолог мамандар. Осылай жалғаса берсе 3-4 жылда дәрігерлер тапшылығын шешеміз деген ойдамын. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.